Армысыздар, құрметті оқушылар, құрметті шәкірттер, сіздермен бірге байланысты мен Әлібек ағай, Қазақстан тарихы және бүгін біз құрметті оқушылар Шәкәрім, Құрбанғали Халид және Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы сияқты ұлы тұлғаларымызды бірге өтетін боламыз. Көпке созбай-ақ сабағымызды бастайық. Ең алғашқы Шәкәрім Құдайбердіұлынан бастаған дұрыс болар. Шәкәрім Құдайбердіұлы қазақтың көрнекті ақыны, композитор, ойшылы. Ең қызығы, құрметті оқушылар, Шәкәрім атамыз бізде Абайдың туысқаны. Яғни Абайдың туған ағасы бар, Құдайберді деген сол Құдайбердінің баласы ғой. Былай қарағанда Абайдың племяннигі. Шәкәрім Құдайбердіұлы бізде 1858 пен 1931 жылдар аралығында өмір сүрген және де Абайдың туысқаны. Бізде сұрақ болады, дұрыс дәйекті тап дейді. Және сол дәйекте Шәкәрім Құдайбердіұлы Абайдың туысқаны деп жауап береміз. Енді айтып өткендей, құрметті оқушылар, біздің тарихи тұлғаларымыз ойбай бірнеше тілді меңгерген. Соның Шәкәрім атамыз да ешкімнен кем түспеген, араб, түрік, парсы, орыс тілдерін жетік меңгерген болатын. Енді Шәкәрім атамыз бізде батыс емес, шығыста екі елдердің әдебиеттерін де терең білген. Батыс деген мысалға Еуропаның, Италия, Франция, немістердің де кітаптарын жақсы оқыған, және де шығыс арабтар мен парсылардың еңбектерімен жетік меңгерген болатын. Шәкәрім атамыз Меккеге қажылыққа барған сапарында Стамбул мен Париж кітапханаларының қазақ халқының тарихына байланысты кітаптарын оқыған болатын. Енді осы бірнеше материалдар оқып, бірнеше материалдар жинап, бізде Шәкәрім Құдайбердіұлы атамыз түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресі деген кітабын жазған, және де мұсылмандық шарты деген еңбегі жазған болады. Бізде сұрақ болады, түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресі кітабының авторы кім десе, Шәкәрім Құдайбердіұлы дейміз. Мұсылмандық шартының еңбегі кім десе, тоже Шәкәрім Құдайбердіұлы деп жауап береміз. Енді түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресін бізде жылда сұрайды, ал мұсылмандық шартын бізде 2 жылда, 3 жылда бір рет сұрап тұрады. Сондықтан да осы екі еңбекті кәдімгідей Шәкәріммен жаттап алыңыздар. Шәкәрімнің осы екі еңбегі де 1911 мен 12 жылдары Орынбор қаласында басып шығарылған болатын. Көбісі Қазан деп шатасады, жоқ, құрметті достар, Орынбор қаласы. Егер Шәкәрім еңбегі қай қаладан басып шығарылды десеңіздер, онда Орынбор деп жауап береміз, құрметті оқушылар. Енді бізде Қалқаман Мамыр деген поэма бар. Сол Қалқаман Мамыр поэмасын Шәкәрім тарихи хикая деп атаған болатын. Қалқаман Мамыр поэмасы, құрметті оқушылар, бұл 18 ғасырдағы қазақ даласының айқын көрініс тауып бізге еңбегін паш еткен болатын. Қалқаман Мамыр не туралы десеңіздер, Қалқаман Мамыр поэмасы бізде сол екі жастың арасындағы кіршіксіз махаббат және де ел ішіндегі озбырлық пен қатыгездік туралы суреттелген болатын. Екі ғашық бір-біріне ақыр соңы қосылмайғандығы жайлы әңгіме болды. Енді Шәкәрім бізде демократиялық, халықтық және гуманистік ағартушылық бағытты ұстанған болатын. Бізде сұрақ болады, демократиялық, халықтық және гуманистік ағартушылық бағытты кім ұстады? Шәкәрім Құдайбердіұлы дейміз. Және Шәкәрім Құдайбердіұлының идеялары, құрметті оқушылар, 19 ғасырдың соңында озат ойлы қазақ зиялыларымен үндес келген болатын. Және де ең бастысы Шәкәрім Абайдың жолын қуып, қазақ поэзиясын, философиялық саласын дамытқан болатын. Келесі тарихи тұлғамыз бұл бізде Құрбанғали Халид болып саналады. Яғни Құрбанғали Халид бұл қазақ халқының тарихын, салт дәстүрін, әдет ғұрпын, ауыз әдебиетін зерттеушілердің бірі. Және де ол кісі бізде 1843 пен 1913 жылдар аралығында өмір сүрді. Ол жалпы айтқанда да ауыз әдебиетін жинаушы, яғни көп деген бізде ауыз әдебиеті ауыздан ауызға тарап өтті ғой, соны бізде қағазға салған және де Қазан қаласында жарық көрген Жарида деген еңбектің авторы болып саналады. Яғни Жарида дейді, немесе Жариданың бізде басқаша түрі бар, жаңа тарихи жазбалардың авторы болып саналады. Бізде сұрақ болады, Жарида сөзінің қазақша баламасы қандай десеңіздер, Жарида деген еңбектің басқаша атауы қалай десеңіздер, жаңа тарихи жазбалар деп жауап береміз. Құрбанғали Халидтің Жарида деген еңбегі қай қалада басып шығарылды десеңіздер, Қазан қаласында. Қай жылы? 1889 жылы. Демек, Құрбанғали Халидтің 1889 жылы Қазан қаласында басып шығарылған еңбегі қандай? Жарида деп жауап береміз. Жақсы. Енді ұбыту базасында жиі келетін Құрбанғали Халидтің еңбегі бұл бізде Тауарих Хамса. Тауарих деген сөз, құрметті оқушылар, 5 деген сөзді білдіреді. Яғни 5 шығыс халқының
тарихи очерктер деген мағынаны білдіреді. Енді осы Тауарих Хамса деген еңбегі қай жылы жарыққа шықты десек, құрметті оқушылар, Тауарих Хамса, Тауарих Хамса деген еңбегі, құрметті оқушылар, Тауарих Хамса деп жазайық. Тауарих Хамса еңбегі бізде 1910 жылы шығарылған болатын. Егер Жарида еңбегі 89 жылы шықса, егер Тауарих Хамса еңбегі 1910 жылы шыққан екен. Енді осы Тауарих Хамса еңбегінде не туралы айтылады десеңіздер, Тауарих Хамса еңбегінде қазақтар қайдан шықты, қазақтардың шығу тегі туралы, міне Тауарих Хамса не туралы десек, Тауарих Хамса не туралы десек, яғни қазақтардың шығу тегі туралы, орта жүз қалай Ресей империясына қосылды, хан сұлтандар, батырлар туралы айтылған болатын. Және де қазақ атауы, неге біз қырғыз емеспіз, біз неге қазақпыз деген атауға түсіндірме берген болатын. Тауарих Хамса еңбегі 18 ғасыр мен 19 ғасырда қазақ халқының тарихын зерттеудегі құнды дерек саналады. Енді келесі тарихи тұлғамыз өзі мистикалық тарихи тұлға, бұл бізде Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы 1858 пен 1931 жылдар аралығында өмір сүрген болатын. Енді қазақ халқы ауыз әдебиетінің үлгілерін жинаушы және энциклопедист ғалым болып саналады. Бізде сұрақ болады көбінесе, энциклопедист ғалым кім десе, құрметті оқушылар, энциклопедист ғалым кім десе, осы Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы дейміз. Енді Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы ол бізде сондай қасиетті адам болып саналады. Енді қасиетті не үшін адам деп аталады, оны енді өзіміздің эфирлерімізді айта берейік. Қазір видео сабақтан айтпай қояйық. Енді біріншіден Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы бізде 1858 жылы Баянауыл ауданындағы Қызылтау деген таудың етегінде дүниеге келген болатын. Енді бір қызығы, құрметті оқушылар, Баянауыл ауданында ең көп тарихи тұлғалар дүниеге келген. Егер де сіздерде енді ол ұбт базасынан сұрақ келмейді ондай, бірақ та бір болады тұрған, мысалы өздеріңіздің класстастарыңызға бүйтіп спорлассаңыздар болады. Қалай ойлайсың, досым, сыныптасым, абрикосым, ең көп тарихи тұлғалар шыққан аудан қайсы десе, ол енді әртүрлі вариант айтады ғой, сен айтасың, жоқ, ең көп тарихи тұлға шыққан бұл бізде Баянауыл ауданы деп. Онымен кәдімгідей 100 теңге, 200 теңгеге спорласаңдар болады. Неге, кім айтты саған десе, Әлібек айтты. Өйткені Баянауыл ауданында ойбай, Қаныш Сәтбаев, Әлкей Марғұлан, Мұса Шұрман, Жаяу Мұса, Бұхар Жау, міне Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, енді айтса айта беретін тұлғалар. Жаңа Сұлтанмахмұт Торай ырымымыз бар, ол әжептәуір тұлғамыз осы Баянауыл ауданының жаңағындай дүние есігін ашқан болатын. Енді Баянауылдың табиғаты да ерекше, нәтижесінде соның табиғатты дүниеге келген адамдар да ерекше болу керек. Енді Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының негізі азан шақырған есімі Адам Жүсіп, немесе оны просто Жүсіп деп айтатын. Жүсіп, Жүсіп деп ше. Алайда ол 9 жасқа келген кезде, яғни Баянауыл ауданының аға сұлтаны Мұса Шормановтың көзіне түседі. Мұса Шорманов тұрады да, Жүсіп, қандай тақпақ білесің деген кезде, Мәшһүр Жүсіп ойбой, сол кезде халықтың аңыздарын, дастанын, поэмаларын жатқа айтып, Мұса Шорманов сол таңғалады. Ойбай, кәдімгідей болайын деп тұрған бала екен, сен болайын деп тұрған бала екенсің, сен ертең болашағың зор болады, сен давай мәшһүр боласың, мәшһүр сияқты мәшһүр бол деп, кәдімгідей атын мәшһүр болсын деп осындай батасын берген болатын. Сөйтіп Мұса Шорманұлы, құрметті оқушылары, осы Жүсіпке мәшһүр деген атақ қойып, ол Мәшһүр Жүсіп атанып кеткен болатын. Енді Мәшһүр Жүсіптің бір принципі бар. Адамның тірегі мал емес, білім дейді. Қазіргі тілмен айтқанда, адамның тірегі ақша емес, білім. Яғни, құрметті оқушылары, мұз, қолындағы мұз ериді де кетеді. Басындағы бақ құс секілді ұшады кетеді. Сонда ең үлкен байлық қандай байлық десе, ол білім деп айтылған екен. Сондықтан да, құрметті оқушылар, ең үлкен байлығымыз бұл білім екен. Біздің ақылымыз, біздің біліміміз, біздің ақыл санамыз, ой санамыз. Сондықтан да білімге инвестиция құя беруіміз қажетпіз. Яғни сіздер қазір осы видеоны қарап жатсыздар ғой, осы видеоны қарап жатсыздар, курс оқып жатсыздар, Қазақстан тарихымен танысып жатсыздар. Бұл білім тек қана ұбт-ға арналмаған, бұл білім сіздерге мәңгілік болады. Ертең сіздер әке атанасыздар, шеше атанасыздар, ата атанасыздар, жаңағындай халықтың белді бір азаматы боласыздар, азаматшасы боласыздар. Сол кезде тарихын білмеген не болады? Құл болады. Ал сіздер тарихын қазір менімен бірге біліп жатсыздар. Мен де сіздерге білдіріп жатқаным өте қатты қуаныштымын. Сондықтан да бұл курс алған кезде бір ұбт балым үшін алдым деп ойламаңыздар. Бұл кәдімгідей сіздерге өлмейтін жаңағындай ілім десем болады. Осыны міндетті түрде біліп жүріңіздер. Және кем дегенде мен айтылған әңгімені ертең сіздер әкелеріңізге, шешелеріңізге немесе іні бауырларыңызға айтсаңыздар, оның үлкен байлық. Енді
айтып өткендей, Мәшһүр Жүсіптің бізде принципі адам тірегі мал емес, білім дейді. Сондықтан да Мәшһүр Жүсіп бізде 1872 мен 74 жылдары Бұхарадағы Көкілташ деген медреседе оқыды. Енді Көкілташ медресесі деген ойбой, сол кезде Көкілташ медресесінде ұстаздар таң қалған ғой Мәшһүр Жүсіпке. Ойбай, Мәшһүр Жүсіп өйткені оқыған кезде бір оқыған нәрсені ұмытпайды екен. Феноменальная память екен Мәшһүр Жүсіпте ше. Бір оққан ақпаратын ұмытпайды екен, есте сақтайды, есте сақтау қабілеті өте қатты дамыған екен. Сол Бұхарадағы Көкілташ медресесінде оқып, ол араб, парсы, шағатай тілдерін үйреніп алған болатын. Мәшһүр Жүсіп тек қана ғалым емес, Мәшһүр Жүсіп тек қана ойшыл емес, ол сондай-ақ философ, медицинаға да қатысы бар. Астрономия, геология, география, этнография, фольклор, лингвистика, педагогика сияқты ғылымдармен зерттеген болатын. Яғни ол медицинада ол кәдімгідей өзінің бірнеше еңбектері бар тіпті. Ұйықтар алдында далаға шығып жүріп байтындар, өзінің дем деген философиясы бар, яғни ұйықтар алдында терезені ашып жатындар деген сияқты Мәшһүр Жүсіптен қалған нәрсе негізі ше. Адам жаңағыдай 8 сағат ұйықтау керек, одан кейін 40-тан асқаннан кейін 5 сағат ұйықтау керек деген осы Мәшһүр Жүсіптен қалған сөздер. 1865 жылы ол өзінің ұстазы Қамар Хазіреттің көмегімен, міне қасында ұстаз тұр, Қамар Хазірет деген, Ер Олжабай Батыр эпосын жазып алған болатын. Бізде сұрақ болады, Ер Олжабай Батыр эпосын қашан жазды десеңіздер, 1865 жылы жазған болатын. Ал 1907 жылы Қазан қаласында бізде хал ахуал, сарыарқаның кімдікі екендігі, тіршілікте көп жасағаннан көрген бір тамашамыз деген осындай еңбегі басылып шыққан болатын. Бізде сұрақ болады, 1907 жылы Қазан қаласында Мәшһүр Жүсіптің қандай еңбектер жарыққа шықты десеңіздер, міне хал ахуал деген еңбегі жарыққа шықты, хал ахуал. Одан кейін сарыарқаның кімдікі екендігі деген ақпар шықты, кімдікі екендігі. Міне осы ақпараттар, және үшіншісі кітабы тіршілікте көп. Қысқа жазып қойық, тіршілікте көп деген сияқты. Міне осы тіршілікте көп жасағаннан көре бір тамашамыз деген 3 кітап шыққан болатын. Жақсы, енді сарыарқаның кімдігі екені кітабында не туралы жазылды деген бізде ұбт базасында сұрақ болады. Сондықтан да сол сұраққа дұрыс жауап беру үшін, құрметті оқушылар, сарыарқаның кімдігі екені деген кітабында Мәшһүр Жүсіп бізде дала өлкесінің байырғы тұрғындары қазақтар екенін анықтап жазған болатын. Яғни бұл қазақ жері. Осы қазақ жерінде ғұндар өмір сүрді, сақтар өмір сүрді, кейін түріктер, одан кейін қыпшақтар болды. Бұлар қазақтың жері, қазақтар бұл жерде бұрыннан бар деген осы сарыарқаның кімдігі екен деген еңбегінде ашық көрсеткен болатын. Сондай-ақ Мәшһүр Жүсіп бізде орыс шаруаларының Қазақстанға қоныс аудару саясатына қарсы шыққан болатын. Ей, орыстарды қазақ жеріне көшірмеңдер деген сияқты ақпараттарды қалдырды. Енді құрметті оқушылар, әлбетте қазақта не көп болды, тарихи тұлғамыз көп болды, не көп ақын жырау көп, не көп ойшылдарымыз көп, әлбетте көп, бірақ та шәкәрім мен именно Мәшһүр Жүсіптер ғана қазақ тарихын ауызша деректерден жазбаша түрде жариялаған болатын. Ауызша деректеріміз қалай? Яғни бір шал әңгіме біледі, ойбай, Абылай хан осындай болған екен деп, оны ауыздан ауызға айта берген, бірақ қағазымға басып жазатын адам болмаған. Сондықтан соның барлығын шәкәрім мен Мәшһүр Жүсіп атамыз кәдімгідей ауызша деректерді жазбаша түрде жариялаған болатын. Бүкіл біз білетін эпосты, ертегілерді, жыр дастандарын барлығын жазба жазып, біз осы Мәшһүр мен шәкәрімнің арқасында 18 ғасыр, 19 ғасыр тарихын, тіпті Абылай ханның кезеңін біз осы қазір біліп отқан жағдайымыз осы тұлғаларымыздың арқасында. Енді Абайдың өзінің ең сүйікті ұлы бар еді ғой, білесіздер ғой, Әбдірахман деген. Әбдірахман Мәшһүр Жүсіпті көрген кезде бұл ғаламда ол білмейтін дүние жоқ деген сөз қалдырған болатын. Ойлаңыздаршы, Мәшһүр Жүсіп қандай адам екен. Енді Абай мен Мәшһүр Жүсіптің кездесуі бар, ол да бір қызықты оқиға болып саналатын. Ал енді Мәшһүр Жүсіп Абылай ханды көп зерттеген тұлға, сондықтан да Мәшһүр Жүсіп Абылай ханға ұлы даланың айбынды билеушісі ретінде баға берген болатын. Енді осы өткен тақырыптарымызға байланысты, яғни Мәшһүрге, Шәкәрімге және де Құрбанғали Халетқа байланысты ұбт сұрақтарын талдайық. Шәкәрім Құдайбердіұлы жетік меңгерген тіл қандай тіл десеңіздер? Шәкәрім Құдайберді жетік меңгерген тіл, енді бұл бізде парсы шағатай тілі, парсы шағатай тілі, мүмкін даже түрік парсы болуы мүмкін. Давайте қарап жүрейік, түрік парсы болуы мүмкін. Жетік тілге мен, міне көрдіңіздер ме, парсы шағатаймен шатасып отырмын, уже түрік парсы екен. Яғни осындай сұрақтар болады екен, түрік парсы жаттайық. Ал кімше, Мәшһүр Жүсіп бізде
араб, парсы, шағатай. Мен мысалы көрдіңдер ма, шәкәрім мен мәшһүрді шатастырып отырмын. Демек бұл жерде құрметті оқушылар, бұл жерде демек бұл жерде біз дұрыс жауабы не болады? Түрік, парсы болады. Ал парсы, шағатай дегеніміз ол мәшһүр Жүсіп екен. Мәшһүр Жүсіп екен. Жақсы, келесі сұрақ. Шәкәрім Құдайбердіұлы қазақ халқының тарихына байланысты кітаптарды қай қалалардың кітапханаларынан оқыды? Стамбул, Париж қаласынан. Ойлаңыздаршы, Парижда оған. Шәкәрім Құдайбердіұлына қатысты дұрыс емес дәйекті анықтаңыздар. 1909 жылы түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресін атты еңбек жарық көрді. Жастайынан араб, парсы, орыс тілдерін, бұл дұрыс бізде. Қазақ тарихына салты мен мәдениетіне қатысты ауызша жазбаша түрде жинастырды. Бұл дұрыс. 1911 жылы Шарқ баспасынан үш анық қазақ айнасы еңбектері жоқ. 1 мен 4 дұрыс емес. 1 мен 4 дұрыс емес. 1 мен 4 дұрыс емес. Көрейік. Үш анық қазақ айнасы Шарқ баспасынан, үш анық қазақ жоқ. Яғни бұл еңбектер бізде кімдікі емес? Шәкәрімдікі емес. Ал түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресі қай жылы жарыққа көрді? Давайте қазір көреміз. Қай жыл жарық көргендігін? Міне 1911-12 жылдары басып шығарылған екен. Демек 1909 деген вариант бұл жерде келмейді. Демек бұл жерде дұрыс емесі 1 мен 4 деген жауап Д варианты болады екен. 1910 жылы Қазан қаласында жарыққа шыққан Тауарих Хамса атты еңбектің авторы Құрбанғали Халид. Құрбанғали Халидтің Тауарих Хамса еңбегінің негізгі мазмұны қандай десеңіздер? Көрдіңіздер ме? Мынандай сұрақ бар. Мынау дистрактілер қиын сұрақтарда. Неге? Өйткені бұл сұрақтардың көрдіңіздер ме? Варианттарға қарайтын болсақ, бәрі-біріне ұқсайды да. Енді давайте Құрбанғали Халидті ашайық. Құрбанғали Халидті ашатын болсақ, қазақтың шегі туралы, орта жүз қазақтар туралы, тарихи этнографиялық зерттеудің авторы, этнография екен бұл. Демек, бұл сұраққа қалай жауап береміз десеңіздер, құрметті оқушылар? Қазақстан тарихы мен этнографиясы туралы жауап береміз. С жауабы болады екен. 6-шы сұрақ. Мәшһүр Жүсіп дүниеге келген өңір? Баянауыл ауданы, ең көп тарихи тұлғалар дүниеге келген жер. Мұса Шармановтың Жүсіп Көпейұлының мәшһүр атандыру себебін анықтаңыздар. Қазақ аңыздары мен дастарын жатқа айтқан үшін. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының 65 жылы ұстазы Қамбар Хазіреттің көмегімен жазып алған эпос Ер Олжабай батыры. Кстати, Олжабай деген батыр да бар, ол Баянауылдың батыры болғаннан кейін Мәшһүр Жүсіп өзінің жерлесі туралы жазған болатын. Мәшһүр Жүсіп білім алған медресе, Көкілташ медресесі. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының 1907 жылы жарық көрген еңбектерінің бірі Сарыарқаның кімдікі екендігі туралы еңбегі. Міне құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Сіздермен бірге болған Әлібек ағай, бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Келесі видео сабақта кездескенше.